Махаббат ертегісі 60-шы бөлім. Бүгінгі эпизодта барлық құпияның ашылатын күні. Махир мен Жанпиза кешкі асқа барғалы жатыр. Ал мұнда Куршат ол өзінің сүйген ғашығы Гүлзармен кездесіп жатыр. Гүлзар айтады, енді кездеспей қояйық, үлкендер басқаша түсініп жүр деп. Бірақ Куршат бас тартпайды, мен сенімен кездесемін дейді. Бұрын зергерлікте өзінің Перманның артынан іздеп жүріп, оған туған күніне үлкен алқа алып береді деп ойлап қалды. Бірақ ол алқа Перманның көңілдесіне кеткен. Әрине ол осы кісі бұл құпияның барлығын кемпірі біліп қойды. Өйткені жаңа жылдықта құпия тосын сыйға дайындалған Жанпиза бөлмелерінің барлығын осылай әдемі етіп қойды, және қонақ үйді жалға алды. Ол өзінің Махирдің артынан аңдып жүргенін білгеннен кейін Махирге керемет түн сыйламақшы болды. Солай дайындалды. Тіпті келетін қонақтардың тізіміне де Махир келген кезде беретін бірден. Махир болса қорқып, басқа бірмен кездесіп жүр, бұл басқа жігіт тауып алды деп артынан келіп шошып кетеді. Тіпті көріністі көргеннен кейін де не істерін білмей қалады. Енді кіммен кездесіп жүр, Жанпиза неге бұлай істеді деп шошып кеткен Махир Жанпиза алдынан қарсы алды. Сен не істедің, не істегелісің, мен қорқып кеттім, басқаша ойладым деп. Осы жерде ақтап жатыр, еркектердің бәрі бірдей екен. Бірақ өзінің үшін тосын тиіп қалғаннан кейін қуанып кетті естігеннен кейін. Ал тойда, жаңа жылда осыншай ноутбукты көріп жатқан, итеріп жіберген кемпір Жанпизаны, және де Перманмен көңілдесінің аяғы ауыр екенін барлығын кемпір естіп шошыды. Ендігі айттық, бұлардың шындықтары таусылмады, құпиялар дейді. Перман осылай әкесіне келді, мен бүгін бірдеңе айтам, маңызды бірдеңе, бір жағынан қуанышты, бір жағынан маңызды дейді. Осы кезде сәнденіп келген, яғни туған күніме дайындалып жатыр деп ойлаған Зевда келеді. Барлығы білмейді. Сол кезде ашуланып, сендер неге отсыңдар, гүл қайда, торт қайда, тосын сый қайда, менің туған күнім емес пе дейді. Айқайлап жылап жібереді. Барлығы кешір, біз ұмытып кетіппіз, кешір, сен туған күнің ғой деп осылай жетіп жатқан кезде, паникалап жатқан кезде телефон шалады, және ол врач екен. Ол врач жүкті екен айтады, бірақ жылап қалады, ауру деп ойлап қалады, енді мен өлем деп көңілдесті тыңдап тұрады. Содан кейін сүйінші, мен жүктімін, дәрігер айтты, мен жүктімін деп айқай салады. Осы кезде кемпір барлығы қуанып кетеді. Ең қызықты жері осы жер. 20 жылдан кейін бала көтеру деген ең керемет бақытты. Перманның өзі таңғалып қалады. Тіпті Перманның әпкесі Зевданы таңырқап қуанады. Тіпті шалға дейін Асап мырза да таңырқап қалады. Ал мұнда ол шындықты естігісі келмей, Перманның әйелінің жүктілігін жыны келіп жатқан көңілдесі құлап түседі. Бірақ бала тыңдаман дейді. Құтқарыңдар, ол құлап қалды дейді. Ол барлығынан ойлайды ғой, осы әулеттің келіні болам деп, бірақ осы әулеттің келінінен айығады. Махир өзінің сүйген қызына шындықты айтамын деп Жанпизадан тағы айылып қалады. Ол Жанпизаға Куршат екеуміз достастық, ол ешқандай кінәсі жоқ, сенің әкеңді өлтірмеген кезінде осындай біз қазір операцияға қатысып жатырмыз деген шындықты айтқан кезде Жанпиза ашуланып кетеді. Осынша уақыт бойы неге айтпадың, мен осынша уақыт әкеме өлім тіледім, тіпті әкем аварияға мен үшін де ұшырады, сен қандай өзімшіл адамсың деп айқайлап ұрыс шығарып кетіп қалады. Ал мұнда Перманды анасы сабап жатыр, қолында тәпішкемен сабап жатыр. Сен мені күйдірдің ғой, өлтірдің ғой, енді оны әкең естісе не істейді, ол мені тастап кетеді. Сен ол әйелді жүкті қылғаның ғой, үйге неге әкелесің? Осы кезде ол Апеткүлді туады, Апеткүлді дейді. Апеткүлмен қоса қыры деп жынданады кемпір. Зевдаға не айтасың? Зевда естіп барымызды қырып жібер дейді. Өйткені Зевданың әкесі өте нашар, өзінің ұлын атып тастаған. Ал мұнда Куршат анасына, мені Жанпиза көргісі келмейді, бетіме де қарағысы келмейді дейді. Осы кезде Жанпиза келіп, әкешім кешірші деп құшақтап алады. Не дегенмен әкесі қанша жерден қаншет болса да, қылмыскер болса да, барлығы қарап қалады, қуанып қалады. Бірақ Махир қайда? Махир неге тастап кеттің? Жалғыз өзің неге келдің деп Куршат қызын ойындап жатыр. Махир болса мұнда ашуланып отыр. Мен не істедім, не өлдім, ертерек барлығын айтуым керек еді дейді. Ал
Зевда болса әлемді төңкеріп жіберді. Мен екіқабатпын, мен енді осылай жатуым керек, маған болмайды, өзім 20 жыл бой көтергеннен кейін деп аңдатып берман. Енді не істеймін, Құдайым маған көмектесе көр. Сен Құдайдан мен бие сұрап едім, түйе берді деп қуанып жатыр, бір жағынан қайғырып жатыр. Өте қызықты жеріне келді. Жалғасы бар.